Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Анаргүл, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қазақтың ұлттық тағамы қуырдақ пісіретін боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, менің видеома қолдау көрсетіп отырыңыз. Бізге керекті өнім ет. Мен бүгін жылқының етінен жасаймын. Сізде қалаған етіңізбен жасасаңыз болады, қой, сиыр деген сияқты. Және жылқының бүйрегі, жүрегі бар менде. Сосын жуа, картоп, тұз, бұрыш және сарымсақ керек болады. Алдымен етімізді бөліктерге бөліп, жақсылап, орташа көлемде турап алдым. Енді әр жерде әрқалай жасайды. Қуырдақты кейбіреулер етті ірі етіп турайды, кейбір жерде майда етіп, мен орташа көлемде барлығын турап дайындап алдым. Қуырдақтың да жасалу тәсілі әр жерде әрқалай. Бір жерлерде қуырдақты тек етті өзін ғана қуырып жасайды, ал бізге осылай картоп қосып жасаған ұнайды, сондықтан картоп қосып қуырдақ жасадым. Өте дәмді шығады ол да. Барлығын турап дайындап алған соң қызып тұрған қазанымызға майымызды құйып, тағы да қыздырамыз майымызды қыздырып алған соң етімізді салып, жақсылап қуырамыз. Достар, осы жерде мен бүйрек, жүрек, ет барлығын бірге қосып қуырдым. Өйткені бұлар ешқандай қатты болып бұлай болмайды. Ал егер сізде бауыр болатын болса, ет пісті-ау деген кезде бір 5-10 минут қалғанда салып қуырасыз. Өйткені бауырды көп қуырсаңыз қатып қалуы мүмкін. Етіміз қуырылып жатқанда сол арада картопымызды, жуамызды турап дайындап аламыз. Қуырдақты қуырған кезде мен тұзды ең соңынан саламын, себебі етке тұзды салсаңыздар қатты болып қалуы мүмкін. Ең соңынан картопты салып болғаннан кейін барып тұзды салып қуырамын. Қуырдақ деп аталуының өзі де қуырдақ жақсылап, барлық өнімі жақсылап қуырылып шығу керек. Сонда ол нағыз қуырдақ болады. Мінекей біздің етіміз қуырылып жатыр. Өзінің сөлі шыққан, яғни суы шыққан. Сол суы тартылғанға дейін етімізді бір 50 минут, 1 сағат болсын жақсылап қуырамыз. Өзінің сөлінде пісіреміз, яғни қуырамыз. Өзінің суы тартылғанға дейін жақсылап қуырып, суы тартылғаннан соң осылай тек майға қуырылатындай болғаннан кейін барып жуамызды, сарымсағымызды салып тағы да қуырамыз. Жуаны салғаннан кейін бір 10-15 минут қуырсаңыздар жеткілікті. Бізде жуамыз бен етіміз жақсылап қуырып, жуамыз кішкене сарғыш түске еніп, жуамыз көрінбестей болғаннан кейін картопымызды салып, тұз бұрышымызды салып, тағы бір 10-15 минут қуырамыз. 10-15 минут қуырғаннан соң кішкене жарты кеседей су құйып, бұқтырып қоятын боламыз. Су көп құйып жібермеңіздер. Аз мөлшерде су құйып, оттың астын баяу қойып, бір 30-35 минут шамасында пісіреміз. Мінекей достар, біздің қуырдағымыз пісіп шықты. Өте жұмсақ болған, еті өте жұмсақ болады. Етті жақсылап қуырсаңыздар, сіздердің еттеріңіз жұмсақ болып шығады. Ас болсын достар, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Анаргүл. Менің видеома қолдау көрсетіп, лайк жазып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Менен әлі де керемет, өте дәмді рецепттер күтіңіздер.
назарларыңызға рахмет.